Мына қарап тұрсаңыздар, норвегтер жаман ауа райы жоқ, тек ауа райға байланысты қолайсыз киілген киім бар деген мақалдары бар. Міне, сол шынымен рас. Қазір мен қыздарды пианино сабағынан қосымша сабаққа апарып тастап, өзім осы айналада серуендеп келуге жөн көрдім. Үстімде толық жаңбыр өткізбейтін киім, резеңке етік, су өткізбейтін шалбар және плащ. Бұндай ауа райда сәнденіп киіне алмайсың. Барлық сәндік киім ол скандинавиялық стильдегі жаңбырдан қорғайтын киім. Айналаны аралап жүріп келгеннен кейін қайтып мектепке беттедім. Екі қызыма бір мезгілде осы пианино сабағынан қосымша сабақ болады. Ол 45 минутқа созылады. Бағасы бір сабағы екі қызға 24 500 теңге, ал бізде семестр бойы болады, яғни 12 сабақ.